Ертегіге саяхат. Здешние Деды Морозы предпочитают более верный способ передвижения. Правда, он намного медленнее, но дедушка Дойсен знал, что десятки ребячих глаз с нетерпением поглядывают в степь, ждут его, и, конечно же, он приехал вовремя. Ең бастысы мекенжайды дұрыс көрсету. Әйтпесе ол хатты қалай алады. Бірақ оның нақты мекенжайы белгісіз. Расында, ондай мекенжайдың он шақтысы болуы мүмкін. Өйткені Аяз атаның отаны болудан бірнеше ел үмітті. Ресейлік Великий Устюг, финдердің Лапландиясы, Американың Нью-Йоркі, түріктің Патары және жалпы солтүстік полюс. Бұл ертегі кейіпкерінің нағыз баратын орны. Біздің ойымызша, Аяз атаның дұрыс мекенжайы Өскемен. Жақында бұл жерде оған резиденция салып бермек. Қалай тауып, хатты тиісті жеріне қалай жеткіземіз? Бұл оңай шаруа емес. Дегенмен сапар қызыққа толы болмақ. Бірінші бөлім. Аты. Алдымен кейіпкерімізді танып алуымыз керек. Жасы егде, жынысы еркісі, ерекшеліктері ақсақалды, әдеті сыйлықтар үлестіру, мінезі жауыздан қайрымдыға дейін өзгертуге, теңестеруге көне бермей. Есімдері Санта-Клаус, Дед Мороз, Аяз Ата. Әрқайсысының өз шежіресі бар. Санта-Клаус – қасиетті Николайдың түрлендірілген бейнесі. Оның тағы бір есімі Николай әулие. Әлсіздер мен азап шегушілердің қорғаушысы Николай біздің дәуіріміздің 3-4 ғасырында Римнің Ликия елді мекенінде дүниеге келген. Қазір бұл аумақ Түркия еліне тиесілі. Аяз атаның табиғи күшке ие екені, табынушылардың құдайына айналғаны, одан бәрі қорыққаны, онысы негізсіз емес екені, ешкімге достық шырай танытпайтыны туралы әуелде славян ертегілерінде айтыла бастады. Оның жасы Санта-Клаустан анағұрлым үлкен, ал туысқандық жағынан келсек, бүгінгі біз көріп жүрген Аяз атаға ұқсас. Есть разные легенды, они так или иначе упоминают. Әртүрлі аңыз тараған. Олар суықтын ататын, үскірігі аяз шақыратын ата туралы. Аяз ата деген есімі болмаған. Бұл қазіргі орыстың Дед Мороз атауын қазақша аударудан шыққан. Сейчас уже дословный перевод Деда Мороза. Ақсақалды қарияның шын есімі талай дауға себеп болып келеді. Оның тарихының өзі нақты емес, шиеленісе түскен. Есімдер мен образдар көп. Олардың қайсы бірі тіпті керегар, бірақ бірін-бірі толықтырады. Кейбір нұсқа бойынша бірінші Дед Мороз осыдан 5000 жылдан аса уақыт бұрын өмір сүрген. Оны Ерлу деп атаған. Ал басқа талдау бойынша есімі Ерсу, яғни жер-су сөзінен, көне алтайлықтар табынған сұрапыл күш иелерінен шыққан. Алтайлықтардың сыйынған құдайы көп болған. Олардың барлығы үлкен атты ерекше құдіретке тағзым еткен. Бұл жерде әңгіме Қазақстан аумағында тұрған көне тайпалардың бақсылығы туралы болып отыр. Бақсылық дегеніміз бірнеше құдайға сыйынған политеистикалық дінге жатады. Мерекені бейнелеген сондай құдайлардың бірі Аяз ата болуы мүмкін. Үлкен солтүстік халықтарының құдайы, бұл Орталық Азия аймағына қатысты түркі моңғол мәдениетіне тиесілі. Тәңірге табынушылыққа дейін соған сыйынған, ертегі аңызға сүйенсек, үлкен, дүниежүзін басқан топан судан аман қалған жеті ағайынды тақуаның бірі. Бірақ аңыздар базғы заманда айтылғандықтан олардың басым бөлігі күні бүгінгі дейін сақтала бермеген. Үлкен қысы жазы шекпен киіп жүрген деседі, өзі үлкен таудың басында алтын сарайда тұрған екен. Сол биіктен күн мен айға әмірін жүргізіпті. Әлемге әмірін жүргізіп отырған алтын орынтағы дүниенің жоғары және орта нүктесі болыпты. Дәл осында іші пысқандықтан әлемді және оған жапсарлас аймақты жасаған. Оның кескіні алуан жүзді және өзгеріп отырған. Халық оның үш кескіні болған, үшеуінің үш түрлі әлпеті болған деп қабылдаған. Солардың ішіндегі кең тараған ұзын ақ сақалды қария. Оны ақ ғизатты тақсыр, жай оғындай түсуші, ағыл тегіл молшылық, қол ашық деп баяндыған. Былай қарасаңыз, Аяз атаға келетін секілді. Жер, су, құдай, жетіғат жердің астында әлемнің ағаш атауына ие болған шырша өсетін жер кіндігінде орын тепкен.
Осы қысы жазы жасыл түсті ағаштың етегінде шекпен киген қария отырады. Ол жылына бір рет халық арасына барған, балалар оған сыйлық үлестіруге көмектескен. Қайырымды үлкенге жауыз әрлік қарсы тұрған, әр оған бағынған, үлкеннің жазасын қалыс басқан адамдарға сол жіберіп отырған. Кейбір аңыздарда үлкенмен әрлік орындарын алмастырады. Көбінесе үлкен биік таудағы алтын тағында отырып, бітімгерлікпен айналысқан, яғни бейбіт өмір қажетті таңға жайыптарды ойлап тауып, жүзеге асырған. Мысалы, даланы гүлге көмкеріп, өзендерді мөлдір суға толтырған. Әрлік болса, қызғаныш, не болмаса, икемсіздігінен керісінше істеген. Көлді балшыққа, жасыл жайлауды тақырға айналдырған. Олардың екеуде өз жасағандарын барлау үшін құсқа айналып шып жүрген екен. Екеуде көбінесе үйрек кейпіне енген, жауыз және қайырымды перінің бейнесі осылай өрілген. Үлкен жаратқан адамның жанына әрлік қандай зұлымдықты сүмірігі тұрсты екен. Есесіне үлкен әрлік ойлап тапқан түрлі жын шайтанды үркіту үшін қажетті отты, оны қалай тұтатуды ойлап тапқан. Бір қызығы, үлкеннің ұстаздары не екені белгісіз, басқа ма беймәлім құспа болған деседі. Екінші бөлім. Уақыт. Зұлымның өзі қайырымды жанға айналатын күн туды. Күннің қысқарып барып тоқырауынан кейін ол ұзара түседі. Жарық қараңғылықты жеңіп шығады. Құдайлар көктен түсіп, игілігімен жарылқайды. Көне мейрамдардың бірі Құдайдың халыққа жақындай түсуі. Вообще празднование Нового года в традиции человеческой, жалпы адамзат дәстүрінде жаңа жылды тойлау тереңнен бастау алады. Онда жылына бір рет көктен жерге түсетін ерлуге құрмет көрсету ғұрып өтеді. Бұл дәстүр адамдарға олардың өмірінде жаңа кезеңнің басталғанын түсіндіретін көрінеді. Новый этап в их жизни. Ерлу ғұндардың құдайы. Бұл баяғы сол әрлік болса керек. Тек қайырымды және шапағатты болғандықтан кейін ұрпақ оның кескін келбетін өзгерткен сыңайлы. Құдайдың белгі беруі 1990-ның 25-ні дөп келген. Күн ұзарды және көктің тұрағы Тәңірхан халық арасына барған. Сілейіп қату сөзі ауыз екі тілде жиі қолданылады. Оның түп төркіні ерте заманда жатса керек. Карачун, қара жын, аяздың әмірін орындайтын қара ниетті құдай, қара өлім, залым шайтан. Ертеде славян халықтарында күн қақпасы мейрамы тойланған. Олар ең ұзақ түн 1990-ның 22-сінде інінде жатқан аю бір қырынан екіншісіне аударылады. Содан кейін күн ұзара түседі деп сенген. Негізі Карачун славян құдайы емес, олармен қоңсы тұратын халықтардың жебеушісі дегенде нұсқа бар. Ден қойсаңыз, оның есімінен түркі халықтарының тамыры аңғарылады. Уақыт өте келе дәстүрлер алмасқан сынайлы. Күн қақпасы мейрамында қол ұстасып, әндетіп, ойнау және құрбандық шалу қалыптасқан. Дәл осы Карачун аяз атаның прототипі немесе арғы атасы деп саналады. Айтпақшы күбісі жыл үрейі де ерте заманнан қалған. Барлығы 4 жылда бір келетін Карачун күніне байланысты. Христиандық кезеңде осынау Касиан күні рахымсыздың, қызғаныштың, пайдақордың және қыли көздің күні саналған. Бұл күні ол адамдардың жасаған жамандығын, қылмыстарын, күнәлерін табиғат апат арқылы өздеріне кер қайтарған. Сондай ақ бұл Кащей күні деп те аталған. Кащей күні ауыр, оның ажалы иненің басында, ол ине жұмыртқаның ішінде, жұмыртқа үйректің ішінде, үйрек қоянның ішінде, қоян сандықтың ішінде, ал сандық биік еменнің шар басында ілулі тұр. Бұл ағашты Кащей көзінің қарашығындай қорғайды. Бұл жерде жұмыртқа дегеніміз бір тұтас әлем, өзгелерде таныс бейнелер. Жалпы Кащейдің өзі де былық секілді қайдан пайда болғаны белгісіз.
Кашей жүрген жерден былық шығады. Кашейдің тағы бір баламасы күпірлік. Кейбір дерекке сенсек, күпірлік сөзі түркі халқынан шыққан. Оның мағынасы қызғаныш, жамандық дегенді білдіреді. Сонымен қатар, тұтқын жер астына қамалған мағынасын білдіреді. Бұдан бөлек, көш бір нәрсенің иесі, жәдігерлерді сақтаушы, көшпелілердің тұрағы, үй дегенді аңғартады екен. Егер осы айтылғандарды қысқаша қорытатын болсақ, Ульген, Эрлик, Ерлу, Карачун, Кашин, Дед Мороз, сонымен қатар Аяз ата барлығы бір тайпадан шыққандар. Үшінші бөлім. Орын. Привозить елки издалека. Они растут прямо на улицах, а мороз постарался украсить их сверкающим инеем и запорошить мягким снегом. Бет қарейтін шыңылтыр аяз, табан астында сықырлаған аппақ қар. Ақ қолбақта шыршаның жұмсақ бұтақтары. Расында бұл жерде оның салтанатты үйіне кіретін есік жасырынған болар. Әлде мұнда мекен. Бәлкім мұна шыршаның аржағында шығар. Бұл кейіпкердің қандай да бір отаны болуы тиіс. Бұл жер неге өскемен, немесе сол төңірек болмасқа? Бәрі келіп тұр. Басына Құдай қоныс тепкен ақ қар басқан тау, оны барлығы біледі. Сондай жайқалып өскен әдемі ағаштар қаншама. Персонаж он уместен, конечно, в тех краях, где кейіпкердің қысы суық, ну орманы бар, қалың қар түсетін жерде тұруы тиіс қой. Где есть снег? Күн қысқарып барып тоқырайтын сәт аяқталған соң алау жағылып түрлі тарту жасалып, адамдар бір-бірінің қолынан ұстап ән салады, қыста көңілін көтеруге тырысады. Аңызға сенсек, бұл күні адамдар ежелгі Құдай ерсу жолдаған шыршаны үйіне кіргізген. Бұл тәңірге Алтайдың тау халқы 3000-нан астам жыл бұрын табынған. Ол үйге шырша алып келді. Оның айналасында адамдар бір-бірінің қолын ұстап ән шырқаған, жұрттан көңіл көтерген. Бұл мерекенің ажырамас бір бөлігі саналған. Шеңбер ықылым заманнан қасиетті белгі. Ол жыл шайтаннан сақтайды. Жұрт қол ұстасып, ойнағанда ортада тылсым кеңістік пайда болады деген наным туған. Сондықтан ортаға қара күш иелеріне төтеп беретін мәңгі жасыл өмір ағашы шырша орнатылып келген. Психологиялық тұрғыдан қарасақ, бұл да маңызды шара. Мақсаты бір адамдар бір-бірінің қолынан ұстап, бір-бірінің жүзіне назар аударады. Сонда қара түнек сетінеп, мейірім жеңіп шығады. Түркі халықтарының шыршаға табынуы бағзы заманда қалыптасқан дәстүр. Алтайда туған тағы бір аңыз әфсанаға жүгінетін болсақ, ертеректе жақсы өнім алу үшін халық береке артсын деген тілекпен шыршаны сумен суарған. Өмір ағашы тамыры бақилық болғандардың мәңгілік орын тапқан тұрағы. Денгегі кеудесінде жаны барлардың әлемі, оның ұшар басы құдайлар мекені, өткеннің, бүгіннің және келешектің әлемі. Олардың арасында міндетті түрде өзара байланыс болуы тиіс. Ой сана, рух бір әлемнен екіншісіне көшіп жүріп, танымын арттырады. Оларға ақпараттың басты көзі ақырын аққан су ағыны көмектеседі. Күн сәулесімен шағылысады, тамшы болып жарқырайды, сүмелек мұзға айналады. Ықылым заманда перілердің көңілін көтеру үшін шыршаға тағам ілу дәстүрі болған. Они верили, что вот в определенный момент года нужно будет обязательно украсить. Олар жылдың белгілі бір уақытында міндетті түрде ағашты безендіріп, күнәһарлардың жазасын тарттыратын құдіретті күштің көңілін аулау үшін тырысқан. Существо, которое несет им наказание. Бұл дәстүрді түркі халқы Днепр, Волга, Дунай жағалауына қоныс аударғанда алып келген деседі. Бұл дәстүр Аттила, яғни ғұн сардары, ержүрек еділдің заманында пайда болған. Алғашында бұл дәстүр кең таралып кейін ұмыт болды. Шыршаны безендіруге тыйым салынды, одан соң ақталды. Еуропада оны Мартин Лютер безендіре бастады. Бұл дәстүр Рождество мейрамымен байланыстырылды. Кейін безендірілген шыршаны Петр бірінші Ресейге алып келді. Ал өткен ғасырдың 30-шы жылдарынан бастап КСРО шешіміне сәйкес ол аяз атамен қатар жаңа жыл атрибутының біріне айналды. Үлкен мерекенің басты кейіпкер атанған аяз ата әлемді түгел шарлап шығып отанына қайта оралған секілді. Шамалы күтсек тағы бір тұрақты орнын таппақ. Аяз ата это побратим и Санта-Клауса, и Деда Мороза. Аяз ата, Санта-Клаус, біздегі түбі бір ұлттың өкілдері секілді ағайындар. Сыйлықтар тарту етіп, тілектерді орындайды. Оған хат жазады,
жолданган хаттарды деген жерне жетет. Мекен жай көрсетілмесе де, хаттар бәрібір жеткен. Бұған келсесіз ғой. Ертеге сенген жанның арманы міндетті түрде орындалады. Хочешь получить подарок? Сначала попляши. Довой мне и Дед Мороз, и дети чабанов с далеких зимовок.